Аса құрметті қазақ елі, бүгін міне Жасар ағаға мен кезек сұхбатымызды бастаймыз. Ол сұхбатты бастауымыздың бас себебі кешегі мына арсыз, имансыз биліктің осында үлкен ақсақалымызға, қазаққа қадірлі ақсақалымызға істеген қиянаты. Және осы кісінің сүйрегенімен қоймай үлкен саусағын сындырып, қолын сындырып, осындай бір өзі жақында ғана мына індетпен ауырып жансақтау бөліміне 15 күн болып шыққан кісі де әлі өзіне де келе қойған жоқ. Соны біліп отырған биліктің жандайшаптары, иттері, шошқалары, ит десек итжеті қазынаға кіреді, шошқалары деп айтамыз, шошқалары келіп осындай бір азапқа салып кетті. Енді міне қолында өздеріңіз көріп отырсыздар, гипс, оң қолымен не жазамайды, не тамақ іше алмайды деп сондай бір халге келіп қойды. Ал аға, енді болған оқиғаны өзіңіздің аузыңыздан естісек. Жақсы. Ассалаумағалейкум, қадірлі халайық. Жаңа арман айтқандай, шын мәнінде кешегі болған оқиға өзіңдерге мен үшін ешқандай халыққа сыймайтын, тіптен күтпеген жағдай. Рас, енді мына биліктен, мынау кері кеткен имансыз, құлайсыз биліктен, оның қарғылы иттерінен әркез ненде болса күтуге болады. Бірақ ежегі жағдай тіпті ойламаған жерден болды. Енді оны ретімен айтатын болсам, 30 күні маған Қазақ Таймстың тілшілері хабарласып, сұхбат беруімді өтінді. Мен енді ондайдан бас тартпаймын, әркез ашықпын, сондықтан келісім бердім. Сөйтіп осы бірінші шілденің сағат 3-ке келістік. Осы уақытта олар келді машиналармен мені алып кету үшін. Келіп хабарласты, мен сыртқа шығып, оларға жақындаған кезде бәрі басталды. Жетіп келген әлгі полиция формасы да жоқ, барлығы да өзіміз сияқты қарапайым киіммен жүрген үш бандит деуге болады енді. Маған шабуыл жасады. Және олардың бұл шабуыл бастауының өзі қызық болды. Маған келіп тікелей сөйлескен біреуі әңгімені мынадан бастады. Аға, мен сіздің ауылдасыңыз Серік дегеннің баласымын деді. Мен түсінбедім, ол кім ол Серік менің ауылдасым? Енді ол сондай адам сізбен сөйлесу керек еді. Қандай әңгіме, не сөйлесу? Мен мына журналистерге келіп тұрмын. Кімсің сен? Содан ол тағы да түсініксіз бірдемелер айтты. Ол әңгіме екеуміз сөйлесуіміз керек анау болды. Сосын мен айттым, болмайды енді, сен өзің таныстыр. Сосын куәлігін алып көрсетті, жылт еткізіп. Оқып үлгергенім, меніңше қателеспесем, Оразбеков Марат. Оразбеков Марат болу керек. Содан машинаға отырыңыздан басталды әрі ажағындағы. Неге отырамын мен машинаға? Нем бар ол машинада? Міне менің машина күтіп тұр журналистер. Жоқ, отырыңыз, сол жерде қағаз беремін. А мына жерде неге бермейсің? Жоқ, машинада беремін. Сондай бір келеңсіз әңгіме. Не үшін мен баруым керек? Не жағдай? Айт, түсіндір маған. Ештеңе айтпай. Тек жаңа жолқай бастады. Сосын айттым, де жолқымам бір, не біледі? Ақыр аяғы мен немене, бұл үйден шығуға хақым жоқ па? Өз шаруамен жүруге хақым жоқ па? Бұл не болған ба? Заң қайда? Жоқ, жүріңіз де жүріңіз. Сосын келді де жаңағыдай екі жағымнан қолтығымнан ұстап сүйрелеп жөнелді. Сүйрелеп апарып, үшеулеп машинаның алдында біраз арпалысуға тура келді. Қолымды бұрап жатыр, итеріп жатыр, соғып жатыр, әйтеуір
Bir kezde bayğadım, mına kolum kütürede kaldı. Со кезде жандап шығып кетті, мынау мен қолымды сындырды деп айқайлады. Оған қарап отқан олар жоқ. Умаждап машинаға есігінен тықты да, өздері аяғынан шалып жүр және. Сөйтіп машинаға отырғызып алды да, алдыда жөнелді. Салып отырып Медеу аудандық полиция бөліміне келді. Енді егер былай қараса, оларды бандиттік қимыл әрекеттің үстінде куә болдық деп айтуға болады. Ол өзін өзі сыйлайтын мемлекеттік құзырлы орган, полиция болсын, басқасы болсын, олай әрекеттенбеу керек қой. Шамалап та болса бір заңның тәртібі бар емес пе, талабы бар емес пе? Оның біреуі жоқ. Жабайы әрекеттер. Бізге бәрі болады деген әрекеттер. Не істесек те біз ештеңе жауап бермейміз деген әрекеттер. Демек, бұзақылардың, бандиттердің әрекеті. Осыған мінекей осылай душар болды. Ақыр аяғында сол полицияға барғаннан кейін, оған дейін де қолым деген ауырып алып бара жатыр. Солқылдайды, сыздайды, шаншып кетеді. Содан айттым, дәрігер шақырыңдар маған жедел. Тіптен ешқандай әрекет жоқ. Асықпай, бейне бір, мен адам емес сияқтымын. Содан келгеннен кейін тергеушіге апарып, сол тергеушімен әңгіме басталғаннан кейін барып, сол тергеушіге айтқаннан кейін ол дәрігер шақырды. Егер арада қанша уақыт өтті. Содан не керек? Тергеуші өзін Шыңғыс Қожабеков деп таныстырды. Полковник. Сол Медеу аудандық полиция бөлімінің 11-ші кабинетінде мені жауаптады. Енді оның айтқаны, әу бастан бірден айтқаны, аға, мен сізді білем, сыйлайым, сізге қарсы ештеңем жоқ, мен енді міндеттімін тергеуші ретінде сізден жауап алуға, соны қазір жүргіземін деген сондай сыңайлы әңгіме болды. Содан қойған сұрақтары баяғыдан бәрімізге белгілі таптаурын болған, жатталып қалған сұрақтар. Жауыр болған дейсіз ғой. Иә. ДВК-ны қадады ғой енді қазақша. Білесіз бе, Әбләзовті білесіз бе? Мен айтамын, оларды әзір дүниежүзі біледі. Мен қалай білмеймін, білемін әрине. Сол мүшесі бе, жоқ мүше емес пе? Оның бағдарламаларын қолдайсыз ба? Қолдаймын. Өйткені ол бағдарламалар менің өзімнің бағдарламам. Ол ДВК болмай тұрған кезде менің айтқан әңгімелерім парламенттік республика болу керек. Яғни өзімнің бұрыннан айтып келе жатқан идеялар. Осы тұрғыдан алғанда ол менің де идеям. Сондықтан әрине қолдаймын. Содан кейін сұрақтары енді әлгі Есіл аудандық сотының шешімін білесіз бе, білемін. Ол шешімде ДВК-ның көше партиясының экстремистер екені айтылған, тыйым салынған, білесіз бе, білемін. Бірақ Есіл сотының шешімін келіспеймін, ол заңсыз. Өйткені оның біріншіден жарияланбаған шешім ол, екіншіден оларды ешқандай дәлел жоқ. Сондай-сондай әңгіме, ол үйреншікті сондай әңгіме. Сол екі арада біраз уақыт өткесін дәрігерлер келді, мен қарап, қан қысымды өлшеді. Сосын айтқандары, бұл үшіні ауруханаға апару керек болды. Сосын жаңа тергеуші, олай болса мен жауаптарды аяқтайын содан кейін апарасыздар деді. Содан тағы бір сағаттай жауаптады. Қорытындысында енді 3 сағаттай болды ғой енді полиция. Сосын жаңағы дәрігерлер мені күтіп тұр екен. Күтіп тұр екен. Сосын әлбетте тағы да менің қан қысымымды өлшеді, енді біраз уақыт өтті ғой.
Сөйтсе 200-ге кетип калды. Жан 160-тан көтөрүлүп 200-ге барды. Маган капта прилетти телимнин астына. Содан кийин жедел жардамга отургузуп касма жанагы менин колумду сындырган полиция Оразбеков Марат отурду. Сол бастан аяк мен ауруканада болгон кезде бир эле алшактамай касымда жүрдү өзүмдү басып. Содан баргандан кийин бирден дарыгерлер тагы да кан кысымды өлчөдү 220-га кетип калды. Сосын дарыгер бул гипертониялык криз, азыр энди сизге жедел көмөк керек деп анау колуңузду рентгенди кийин жасайбыз. А азыр сизге система коюлат деп апарып мени жаткызып система койду. Сонун астында 1,5 саат жаттым. Содан соң энди жагдайым бышыма дурсталды. 220-дан 150-ге түшүргөн экен. Сосын рентгенге апарды. Рентгенге барып колумду түшүрүп сынганын анықтады. Бас бармагым түбүнөн опурулуп сынган. Содан кийин жанагы мени сол өскөн королун алган травматолог дарыгер жаш жигит өзүнүн эсине келип жанагы ортатын процедураны жиберди. Колумду карап көп болуп ысып кеткен айналасынын баары. Сол ысыккан жерлерине новокаиндин экпе жасап содан кийин мына саусагыма бас бармак коюлду. Соган дакеден жанагы бир илмек жасап, сону байлап тартты. Тартып, сосын басып жанагы сынган жерди орнуна коюу аракетин жасады. Содан кийин гипс салынды. Гипс салып кайтадан рентгенге барды. Рентгенге түшүп карады да әлі айқаспай тұр екен. Толық айқаспаған деп қайтарын алып келіп, гипсті алып тастап, жаңағы сынықты тағы да қайтарын салды. Содан тағы гипстеп, тағы апарып, үшінші рет рентгенге түсіріп, енді сәл дұрыстау, енді осымен әзір болады деп, сосын ескерткені, бір аптадан кейін тағы да рентгенге түсесіз. Сол кезде қалай болады, соған байланысты жағдайды біз өзіміз байқаймыз. Егер тағы да дұрыс болмаса, онда маған келіп, анау не, бір не айтты, темір саламыз дейді, темір. Темір салып қоямыз, сөйтуге тура келеді. Дұрыс болса, онда жақсы деп сөйлейді. Сонменен осы әңгіме аяқталып, әлгі полицей тек сол кезде ғана осы жағдайларды көргеннен кейін түсінген болу керек жағдайдың күрделі екенін. Сол қолын сындырған полиция ғой? Сол полиция. Айттым ғой, Оразбеков Марат енді, мен қателеспесем жаңағы есімде көлігімде. Сол жүгіріп елпілдеп осы немнің өзгеріп кетіпті. Тез өзгереді ғой. Бауын байлап, қамқор болып, мен енді ана тележкімен алып жүр ғой енді онда. Соны өзі нелермен, неліктермен бірге алып жүріп, сөйтіп жүреді. Содан не керек? Бәрі аяқталғасын сыртқа шығарып, аурухананың сырт тесігінен ауласына шығарып, сол жерде олардың машинасы тұр екен. Соған бара жатқан кезде іштен бір офицер шықты, полицияның. Сол маған келіп, өзін таныстырып, медиа аудандық полиция бөлім бастығының орынбасары атым Жәнібек деді, фамилиясын айтып еді, қазір ұмытып отырмын, шыға бастады. Сол кешірім сұрады мені. Мына менің қызметкерлерім үшін, олардың іс-әрекеттері үшін сізден кешірім сұраймын. Сосын мен айттым, рахмет, енді ол әрине ол әрекеттерді маған жасаған сен емессің, кешірім шығар, жақсы дедім де қойдым. Сосын жан машинаға отырып, үшеуі мені үйге әкелді. Жол шығай қайтадан полицияға соғып, онда менің телефонымдан несіне салып қойған. Кілтке. Сол жерге барып, телефонымды кілт менің қалтамда болады. Кілтпен алып, содан кейін үйге әкеліп тастады. Ол кезде сағат 10-15 минут кетті ме, сол шамада.
Түн болған кез ғой енді қараңыз. Иә. Сөйтіп мен 7 сағаттай осындай әуре сарсаң менен әлгі журналистермен барып, сол жерде тып-тыныш сұхбатымды беріп, үйге қайтып демалудың орнына осындай аласапыран жағдайға түстім. Сонымен қазір мынау бір қолым кемтар болып қалды. Дәрігердің айтуынша кем дегенде бір ай бұның енді жазылу несі. Одан асып кетуі мүмкін екені. Жасыңыз ұлғайған адамсыз, үлкен кісілердің мұндай да жазылуы баяулау болады деген әңгіме айтты. 70 күн деңіз. Иә, енді сол сондай жағдай. Мына қолым қазір енді ана мынау жұмыс жасауға жарамайды. Сол қолмен бірдеме істеуге үйреніп отырмын. Сол қолдың қаншалықты икемсіз екенін қазір көріп отырмын. Тамақ ішсең де, жұмыс жасасаң да онша бағынбайды.